Ассалаумағалейкум, ҚазАвто көрермендері. Көптен күткен Ақтау базарына келдік. Бір ай болды шығарылым шықпады осы жақтан. Бағалар қандай болып жатыр? Соны білуге келдік, достар. Сіздерден, достар, лайк басып, комментарий жазып, бөлісуді ұмытпаңыздар, иә? Біздер қазір бағаларын біліп шығамыз. Және қандай көлік алдымыздан қазір қатарына түсіріп шығамыз. Қымбаты, арзаны, барлығы. Басынан аяғына дейін көруді ұмытпаңыздар, достар. Нексия келіп тоқтады, бағалар қандай болып жатыр? Сразу ютубқа дейсің ғой. Уағалейкум ассалам. Қанша бағасы? 1 200 000. 1 200 000. Жылы қандай? 2007. 2007 мына кәдімгі бат қой, простой мотор ғой. 8 клапан. Гуру бар? Гуру жоқ. Жалпы орны бар. Орны бар. 1 200 000. Келісіп бересің. Не, Нексия бірлер. Шанақтары мықты болады бұның. Телефон нөмірі қандай? 878. Аха. 113. 21 21. Не, осы нөмірге хабарласасыңдар. Нексия іздеп жүргендер, қазақ нөмір, орыста емес. Дейді. 1,6 жағдайы мықты дейді. 2005 жылғы бағасын жазбапты. 705 444 33 70. Міне, нөмірін айтып кеттім, хабарласыңыздар. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Альхамдулилла, қалайсыңдар? Жақсы, аман есен, қалай амансың? Ассалаумағалейкум. Қанша бағасы? 1,5 миллион ғой. 1,5, жылы қандай? 2010. 2010, 1,5. Полный да, гур, кондер бәрі бар. Кондер жоқ, кондер жасамайды ғой. Енді жалпы бар десейші? Иә. Жасамайды, иә. Мотор жақсы кәдімгі. 1,5 8 клапан. 1,5 миллион айтып тұр міне. Келісім бар. Мотор полный жиналды. Жинап шықтың ба? Телефон нөмірің? 878. Аха. 509. Аха. 99 98. Міне осы нөмірге хабарласасыңдар, мына Нексияға. Қанша бағасы? 3 миллион? Жылы қандай? 2007-де. Объемы? Объемы? Иә. 2,4? 2,4. Гранд Тигр дейді. Міне. Бүгін жаңбырлы, бірақ сіздер үшін контент шығарып отырмыз, достар. Лайкты аямай басыңдар. 2,2. 2,2. Жылы қандай? 12. 12 жылғы да. Гур, кондер. 12 жылғы. 2 200 000 ұстап тұр. Қалай бағалар? 2,4. Қай жылғы? 2004 жылғы. Бағасы қанша? Жалпы 5,5. 5,5. Таза сияқты ғой. Таза полный заводской краска. Жоқ, простой. Простой, да? Таза армян ең бастысы. Иә, иә, иә. Перекетке қалай? Газ да бар екен, иә? Газ да бар. Телефон нөмірін айтып жіберсең сразу. Айтып жібер, 708. 708. 161. 161. 68 63. 68 63. Міне, әдемі Альфард тұр екен мұнда. Қазақтың сүйікті көліктерінің бірі. Техпаспортта қазақтың аты тұр. Қазақтың аты тұр даже. Бұрын келді. Қазақ алып келген болып тұр онда. Бұрын келген. Рахмет. Баға қанша болып отыр? 5,5. 5,5. Жылы қандай? 11. 11 жылғы да? 2,5 кәдімгі. Газы бар. Түсіп жатыр, иә. Ассалаумағалейкум. Шүкір, шүкір Алла дейді. 5,5 айтып отырмын дейді. 0,75 дейсің. Қанша жүріп тұр? 193. 193 жүріп тұр, ә? 45-тіктер де жақсы ау негізі. 50-ліктерге қарағанда мығымдау да. Жүрісі де жақсы. Андроид бар ішінде. Телефон нөмірі айт? 747. 747. 528. 528. 58 35. 58. 35. 35. Осы нөмірге хабарласасыңдар, ана 45-тікке. Келісесің ғой? Келісеміз ғой. Есіп беріп жібересің. Бұл жақта бір ерекше көлік тұр екен. 1,8 деп жазып қойыпты. Мерседестер қанша болып жатыр? 3,5. Объемы 3,2. 3,2. Қай жылғы? 2001. Рестайлинг. 2001. Газ, бензин. Газ. Вин-кодты әдемі көрсетіп қойыпты. Таза армян ғой мынау. Комплектация? Комплектациясы қандай? Авангард. Авангард қой, ә? Міне 210 любительдер. Ай, жүрісі бөлек қасқаның. Жүрісі бөлек. Ескі бір 98 бе, 97 майда қой. Маңқ етпейді ғой қасқа. Трассада кайф. Бұған бір андай катализатор салып алу керек та андай. Енді подаркені алып алады ғой. Соны салып алғанда әше мынау сүзеді кәдімгідей. Иә, дауыс шықпайды әше. Дыбыссыз жүреді. Телефон нөмірі айтып жібер. 778 778 012. Аха, 012 07 70. Осы нөмірге хабарласасыңдар міне, Луфарикке. Келісіп бересің ғой? Келісеміз дейді. Opel Zafira 2 миллион 150. Жылы қандай бұның? Орташа дейді жағдай. 2-де 2 екен қозғалтқыш. Әдемі қозғалтқыш. Механика. Механика. 2001 жылғы. Екі де екі, 16 клапан болады енді бұлар. Жүрістері жақсы, мына Зафиралардың. Қарап тұрған шығарсыңдар, клиренсі де әдемі. Биік асты. Шамал жерде тие бермейді. Ассаламу алейкум. Қанша отыр бағасы? 4,5. Жылы қандай? А? 2002? Үштік па? 3,5 па? 3,5. 2002. Қалай? Армян? Матиз қанша отыр? 1 600 000? 1 600 000? Жылы қандай? 11 жылғы да? Куры бар ма? Куры жоқ, кондер бар да? Деулердің енді комплектациясы сондай. Біреуінде кондер болса, біреуінде гуру болмайды. Гуру болса, кондер болмайды. Сценариясын индийский кино жазған адамдар сияқты. Комплектациясын. Жалпы жақсы. Ойламаңдар, құтта қандай болған мынау. Жүргіш. Шаруаға, затқа кәдімгідей ішіне 5 адам сыйып кетеді. Қыздарға қатып кетеді деген сияқты. Ермен жүр баяғыне. Дастер 2014 жылғы 4 миллион 300 сұрап тұр екен. 701 252 51 56. Міне Дастерлер осындай сұрап тұр. Достар, айтып кететіндей, біздер енді сіздер біліп жатсыңдар, Инстаграм қарап жатсыңдар, тіркеліп қойыңыздар. Крепить етіп қоямын комментарияға. Инстаграмда күнделікті контенттер шығып жатыр. Біз Грузиядан көліктер тасып жатырмыз, своим ходом жіберіп жатырмыз деген сияқты. Көп жаңалықтар Инстаграмда. Казавтогрупп комментарияда бекітіп қоямын, тіркеліңіздер. Равон 4 миллион 300 сұрап тұр, 17 жылғы R3. Механика полный дейді. 701 813 45 92. Контакт. Хабарласыңыздар. Бірдеңе тықы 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 етіп тұр. Әрине достар, көлік алатын кезде, қандай да көлік алатын кезде міндетті түрде СТО-ға болсын, басқа болсын мамандарға тексертіп алғандарыңыз дұрыс. Орнық қалмаңыздар. Достар, комментарияда мен жазғанмын да, затқа. Қандай көліктер түсірейік дегенде, қатты қымбат емес, қатты арзан емес деп. 3 миллион 200 сұрап тұр не. Opel Astra 2001 жылғы, объем 1,6, инжектор, пробег 162 мың дейді. Таза армян дейді. Механика. Бағалар не? Бірде былай, бірде былай ойнайды. Сіздерге қалай? Бағалар өскен ба, түскен ба? 2012 жылғы 2,4 газ бензин дейді. Бағасын жазбапты. Нөмірі бар екен. Қызық болса айтып кетейін. 775 888 0067. Хабарласыңыздар. Ауа райы қолаусыз болғасын, әрі 6-шы күн болғасын, күні көліктері аздау кішкене. Бар сонда да келіп жатыр, кетіп жатыр. 7-ші күн көп болады Ақтау базарында көліктер. Және Қазақстан бойынша ойлаймын, ең арзан автобазар осы деп. Газельдерді көп сұрайды. Ассаламу алейкум. Қанша бағасы? 7,2. 7,2. Жылы қандай? 2007. 2007. Неге қымбат? Мотор? Мотор. Қандай? Плита мотор. Плита мотор, объемы? 409. 2,9. 2,9-дан. Іштері өзгерген ме кішкене? Иә, бизнестің салоны. Бизнестің салоны. 7 миллион 200 ба? 2007. Не айырмашылығы бар аналардан қарағанда? Білмеймін. Мотор бәрі сол істетілген, полный. Полный істетілген, полный жасадым дейсің ғой. Мынадай қалып дейсің ғой, артында. Мына қандай? Телефон нөмірі айтшы. Свет қосқанда бәрі жанып тұрады. А, барлығы қосылып тұрады да, освещение. 701 701 392 392 97 29. Ішін көрсетші асекеннен, қара. Ерекше екен. 7 миллион айтты. Енді біраз нәрсе жасалған, енді көрініп тұр, иә, сыртында. Мә, арты да әдемі екен. Бизнес деп тұр. Бәсе, неге мен ойлап қоямын, кабинада тұрып. 2007 былай болмау керек еді деп. Жақсы бауырым, сауда болсын. Мына Нива ерекше сияқты ғой. Багажы да ерекше жалпы. Да? Бағасы да ерекше ме? Бағасы да ерекше. Қанша бағасы? 4,5? Деп қойсайшы. Жылы қандай мынаның? 2015. 2015-те? Полный капремонттан шыққан. Капремонттан шықты. Полный шумка. Полный шумка дейді ғой. Нива любительдерге. Сегіз жеті жүз екі, Аха. 377, 73, 23. Осы нөмірге барсаңыздар ма Ниваға? Әдемі болып тұр. BMW-лар қанша болып отыр? 4,5. Ешесі. 4,5? Объем қандай? 3-лік MP4 мотор. Газ бар. Газы бар 80 литр. 80 литр газы бар. Қазақ. Көрдің ғой? Газ бар. 4 миллион 600 бағасы. Қалай? Ешесет. BMW-лердің любительдері. Force 5,7 литр V8 дейді ғой. Ассаламу алейкум. Ассалаумағалейкум. Алхамдулилла. Қанша отыр бағасы? 14,5. 14,5. Жылы қандай? 10 ғой. 10 жылғы да? Объемы? Түріне қарасаң, пипес кәдімгідей дерзкий. 5,7 ма? 5,7 ғой кәдімгі. Міне, кабан сияқты болып тұр түрі. Нағыз далаға мінетін машина міне. Қазақтың машинасы нағыз. Нағыз қазақтың еркектің машинасы дейміз. Ей, ай, ай. Мінген де арманда, мінбеген де арманда. Алғасы осындай алу керек, күйген дене күйіп кетсін. Енді ана денені алып кету керек қой, денені. Ананың денені сүйреу керек қой. Сол ғой. Аяқтарды қарашы. Әлі, каждый бір 150 машина. Бар шығар. Ну, Toyota Forever дегенде, Toyota рулит. Телефон нөміріңді айтып жібер. 7 Аха. 690 Аха. 454. Міне осы нөмірге хабарласасыңдар. Үстінен қараңдар ана. Прожекторы бар. Аңға да, далаға да, малға да ұра бересіңдер. Достар, осымен түсірілімді аяқтадық. Базарды біраз енді көзге түсетін көліктерді түсіріп шықтық. Және келесі базарларда қандай көліктер көргіңіз келеді, комментарияға міндетті түрде жазыңыздар, е? Біздер өзі оқитын боламыз. Және күтіңіздер, достар. Асекеңмен бірге Грузияда бомба контент күтіңіздер. Иншалла. Сау болыңыздар.